Саламатсыздар ма? Азаттық жақан жаңалықтарын ұсынады. Сейсен бүгінгі халықаралық хабарлардың бастыларын бір тізіп өтейін. Манчестердегі стадионда өткен концерттен соң жанкешті жарылыс жасап 22 адам қаза тапты. АҚШ президенті Палестина басшысымен кездескен күні жергілікті тұрғындар шеруге шықты. Оңтүстік Кореяда бұрынғы президенттің жемқорлық ісі бойынша соты басталды. Ұлыбританияның Манчестер қаласында дүйсенбі күні жергілікті уақытпен түнгі 10:30-да жарылыс болып, 22 адам қаза тапты. Жараланғандардың саны 60-қа жуық екені хабарланды. Жергілікті билік бұл шабуылды теракт деп бағалады. Көрермендер Манчестер Арена стадионында өткен америкалық поп әнші Ариана Гранденің концертіне шыға бергенде залдың сыртындағы фойеде бомба жарылған. Төтенше оқиға орнына жүздеген қауіпсіздік қызметкері мен құтқарушы ондаған жедел жәрдем көлігі келіп жеткен. Полиция шабуылды жанкешті ұйымдастырды деп мәлімдеді. Манчестер Арена 21 мың көрермен сиятын Еуропадағы ірі жабық стадиондардың бірі. Концерт қойған 23 жастағы Ариана Гранде жастар арасында танымал әнші. Сол себепті жиналғандардың көбі балалар, жасөспірімдер мен студенттер болатын. Елдің ішкі істер министрі Эмбер Рад бұл терактіні қорғансыздарды көздеген жабайы шабуыл деп атады. Сейсенбі күні Ұлыбритания үкіметі шұғыл жиын өткізді. Даунинг-стритте ту төмен түсіріліп, елдегі саяси партиялар сайлау алдындағы үгіт-насихат шараларын уақытша тоқтатты. АҚШ, Австралия, Франция мен Қытай бастаған шет мемлекеттер Ұлыбритания халқына көңіл айтып, қолдау білдірді. Сейсенбі күні АҚШ президенті Дональд Трамп Палестина автономиясындағы Вифлеем қаласына келіп, президент Махмуд Аббаспен кездесті. Бұл Трамптың Израиль мен Палестина территориясына жасаған алғашқы ресми сапарының екінші күні. Дүйсенбіде Израиль жетекшілігімен жүздескен Трамп екі тараптың арасында бейбіт қарым-қатынас орнату үшін қолына келгеннің бәрін жасайтынын айтқан. АҚШ президенті Израиль мен Палестина арасында 3 жыл бұрын үзілген келіссөзді нақты қайтып жалғайтын туралы ештеңе демеді. Палестинаның саяси жетекшілігі Израильді екі мемлекет ұсынысын қолдамайтын үшін сөгеді. Израиль билігі Палестинаның біраз ауқымын тарихи түрде өз жер деп санайды. Трамп келген күні бір топ палестиналық Израиль түрмелеріндегі тұтқындардың жағдайы мен тексеру бекеттеріндегі қиындықтарға назар аудару үшін наразылық шарасын ұйымдастырды. Иранның қайта сайланған президенті Хасан Роухани АҚШ пен Сауд Арабиясының қару-жарақ саудасын сынап, Эр-Риядтағы саммитті терроризм мәселесін шешпейтін церемониялық оқиға деп сипаттады. Мамырдың 22-сінде мемлекеттік телеарна көрсеткен баспасөз мәслихаты кезінде Хасан Роухани АҚШ президенті Дональд Трамп пен Сауд Арабиясының патшасы Салман қол қойған 110 миллиард долларлық қару-жарақ саудасы келісімін сынады. Жұмада өткен президент сайлауында жеңіп шыққан реформашыл саяси топқа жататын Роухани АҚШ президентінің Эр-Риядта Иранға қаратып айтқан сын ескертпелеріне қатысты сөйлеп отырып, таяу шығыста Тегеранның көмегінсіз бейбітшілік орнату мүмкін емес деген пікір білдірді. Сауд Арабиясының билігін демократия мен еркін сайлаудан мақұрым деп сипаттаған Роухани Эр-Риядтағы терроризм мен күрес саммитін церемониялық қана мәні бар жиын деп санайды. Мамырдың 23-сінде Оңтүстік Кореяның бұрынғы президенті Пак Кын Хёның үстінен қозғалған жемқорлық ісі бойынша алғашқы сот отырысы өтті. Сеулдің орталық аудандық сотындағы тыңдауға қатысқан Пак Кын Хё мен оның жақын құрбысы Чхве Сун Силге өкілетін асыра пайдаланды және миллиондаған доллар пара алды деген айыптар тағылған. Бұл айыптауды сейсенбі күнгі сот отырысында прокурор тағы бір қайталап өтті. Пак Кын Хёны құрбысына мемлекеттік маңызы бар құпия құжаттарды көрсетті деп кінәлаушылар да бар. Егер Samsung сияқты бірнеше бизнес корпорациядан пара алғаны дәлелденсе, Пактың 10 жыл түрме жазасына кесілуі мүмкін. Соңғы жарты жыл ішінде басы дауға қалып импичментке ұшыраған бұрынғы президент өзінің кінәсіз екенін айтып келеді. Пактың адвокаттары алдын ала тыңдау кезінде тағылған 18 айыпты түгел жоққа шығарды. Чхве Сун Силь мен Samsung өкілі де пара алу мен пара беру туралы айыптауларды мойындамайды. Ресейдің солтүстік әскери теңіз күштері Баренц теңізінде әуе күштерімен бірлескен жаттығу өткізіп, зымыран тасығыш кемеден нысана атып машықтанды. Дүйсенбіде ұйымдастырылған жаттығудың видеосын Ресейдің қорғаныс министрлігі сейсенбі күні жариялады. Ресми ақпаратқа сәйкес Баренц теңізінде өткен әскери даярлыққа бірнеше корвет, Маршал Устинов зымыран крейсері мен Александр Отраковский десант кемесі қатысқан және басқа да теңіз көліктері қатыстырылған. Кемелер әуе шабуылынан қорғану мен сүңгуір қайық іздеу тәсілдерін пысықтаған. Баренц теңізі Ресей мен Норвегияны бөліп тұр.
Сейсен бүгінгі жер әлемнің бейнесі осындай болды. Елдің хабарын Азат Ньюстен көріңіздер. Тағы жүздескенше күн жақсы.